Кефаль балығын духовкада дайындайын деп тұрмын. Бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай артық дүниелерін бәрін кесіп алып тастадым. Іші тазаланып жуылды мінекей. Енді қажеті жарты лимон, кептірілген петрушка, егерде свежий болса тіпті жақсы, тұз, бұрыш және сары май. Майдың үстіне петрушканы салдым. Енді шамалы тұз, бұрыш, бұл жерде қара бұрыш және лимонның суын жақсылап қоспаны араластырып аламын. Енді осы қоспаны балықтың ішіне, сыртына жақсылап жағамын. Сухарик себемін. 180 градуста қызып тұрған духовкаға 50 минутқа қоямын. Кефаль дайын.